Зелен Хауданның көшім ауылындағы су желісін жаңғырту аяқталды. Осылайша көптен бері тұрғындарды масалаған мәселе шешімін тапты. Ерекше күнде облыс әкімі Алтай Көлгініп ауылдықтардың қуанышымен бөлісіп гидро нысанды іске қосты. Биыл өңірдегі 55 елді мекенді ауыз сумен қамту көзделсе, соның 5-еуі Зеленов ауданында. Әсіресе көшім ауыл үшін мәселе өзекті болатын. Өйткені көп жылдан бері тұрғындар таза судан таршылық көріп келді. Сондықтан су мұнарасының ашылуы сияқты маңызды шараға ауылдықтар тегіс жиналды. Бағдарламасы бойынша тасу келіп үйге жетіп мәреселе болып отырмыз. Үйіңізге су келді ме? Келді, келді. Құтты болсын. Енді мынау қарап тұрсаңыз үлкен жолдың бойында тұрамыз. Көгілдір отынымыз бар, суымыз бар. Біздің қазір тұрмысымыз қалалықтармен бірге деп айтсам болады. Енді осыны жеткізген құрылысшыларға да көп көп рахмет айтамыз. Желіні жаңғырту сәуірде басталып, Алтайда аяқталды. Барлығы 21 шақырым су құбыры алмастырылды. Нұрлы жол бағдарламасы аясындағы жобаның жалпы құны 163 миллион теңгені құрап отыр. Әрбіреуі 250 текше метр болатын екі су құтысы, бір мұнара және су сорғы стансасы салынды. Бәрі жұмыс істеп тұр, сапаға сай. Нұрлы жол бағдарламасы бойынша бөлінген қаржы уақытылы берілді. Облыс әкімімен жиналған жұртшылыққа нысанның жұмысымен орнатылған жаңа жабдықтар көрсетілді. Жалпы биыл таза сумен қамту бағытындағы жобалардың басым бөлігі аяқталады, дейді өңір басшысы Алтай Көлгініп. Осының нәтижесінде орталықтанған су жүйесімен қамтылған елді мекендер көрсеткіші 44%-ға жетпек. Таза ауыз сумен қамту бағдарламасын орындау мақсатында биыл республикалық бюджеттен 55 елді мекенге қаражат бөлінді. Бұл 55 елді мекеннің басым көпшілігі биыл бітетін болады, себебі бірқатар жоба ол келесі жылға созылады, себебі ол үлкен жобалар қаражат 2 жылға қарастырылған. Соның біреуін қазір көріп тұрсыздар, осы көшім ауылында бұл жерде 1500 адам тұрады, орталықтырынған ауыз су болған жоқ бұлған дейін. Қазір уақытта біз жұмысты аяқтадық, нұрлы жол бағдарламасымен қаражат келді, сол толық игерілді. Ауылдықтардың қуанышында шек жоқ. Ауыз су барлық әлеуметтік нысандармен әрбір үйге жеткізілген. Рахатын көріп отырмын. Жыл суға қолым алып, жақсы таза су келіп тұр. Жақсы болды енді. Су тасымаймын, мінекей жыл су жақсы. Тағы 50 елді мекен келер жылы ауыз сумен қамтылады. Оған қажет құжаттар қазір мемлекеттік сараптамадан өтуде. Оның ішінде су мәселесі өте өзекті. Жаңақала ауылына тіршіліктің нәрін жеткізуге республикалық бюджеттен 2 миллиард теңге бағытталып отыр. Ал Зеленов ауданында кезекте үлкен шағын ауыл тұр. Рауан Дели, Нұрлан Идиров, Елдар Аюпов, Қазақстан, Орал.